Құрметті ағайын туыс, құда жекжаттар, аға қарындастар, әпке жезделер, ауылдастар, құрбы құрдастар, әкеміздің сыныптастары. Сіздерді әкеміз Бірекеев Бағдат Жексенбайұлының 40 күндік асына шақырамыз. Асқа шақырамыз 2023 жылдың қыркүйек айының 2 күні сағат 12:00-де басталады. Мекен жайымыз Талдықорған қаласы, Шаған мейрамханасы. Ас берушілер жұбайы, ұл қыздары, Бірекеевтар отбасы әулеті. Елге сыйлы асылымыз жайдарлы, тең көрушің алысты да жақынды. Жаратушы жарылқасын алдыңнан, ұмытпаймыз, ардақтаймыз атыңды.